Ассаляму алейкум, мухтарам милләттәшләр, сез Татарстан яңа гасыр каналын карыйсыз. Эфирда татарлар тапшыруы, студиядә Илдар Кыямов. Безнең мәшһүр һәм бөек хатын-кызларыбызда шактый күп булган. Алар тарих төпкелендә калырга тиеш түгел. Һәм бүгенге әңгәмәбез бөек ханымнар турында гына да булмас. Студиябездә кунакта тарих фәннәре кандидаты, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, публицист Тәминә Әхмәт кызы Биктимирова. Хәерле көн, Тәминә апа. Мені шақырғыл үшін бек зөр рахмет етесім келе. Чынки хатын қызларының тұрмышы, аларының өткен юллары һәм аларының фажиғалары турында язған кіші боларақ, ұлы рахметімні білдірем. Чынки алар турында сөйлесімді сөйлесім келе менім. Мені ең бірінші сұрауыны шоңа көре башлап жіберек әлі, нәк мені хатын қызларға несбәтлі сұраудан. Қыл Шәриф мәсжидінде орнашқан Ислам мәдәнияті музейінде бүкіндерде Татар хатын-кызларының беренче курултайына 100 ел тулуга багышланган күргәзмә ачылды бит. Менә аннан тәэсирләрегез ничә кирәк? Анда бик матур итеп фотографиясын урнашканнар, фоторәсемнәрен урнаштырганнар хатын-кызларның. Һәм моны оештырган, моның өстендә эшләгән кешеләргә аеруча рәхмәт әйтәсем килә, чөнки һәр бер шушындә катнашкан хатын-кызларның биографияларында тулы сынча диярлек итеп язып чыкканнар. Бастым да Менә алар белән сөйләшкән шикелле, һәр берегезнең, һәр бер хатын-кызыбызның фаҗигале юлын карап, җылый-җылый укып чыктым шуларның биографияләрен. Аннан соң иң беренче итеп язган кешем шушы Хәдичә апа Ямашева. Хәдичә апа татар хатын-кызлары арасыннан беренче теш врачы, теш табибасы. Ул 1917 елның 20 апрелендә шушы сыезны ачып җибәрә. Һәм безгә иркенлекләр килде. Без Алла бирсә, үзебез уйлаганча яшәрбез инде дип өметләнә. Һәм өметләре нәрсә булып чыга? 10 ел коми лагерында үткәрә, гомерен аннан соң инде кайтып 2 ел Казанга тора да 49 елны яңадан җибәрәләр. Бу ел инде икенче ире Хөсәен Ямашев үлгәч бу аның иң якын дусты Хөсәен Ямашевның Вәлитхан Таначевка белем буенча юрист, милләте буенча казах, әмма татарлашкан Вәлитхан Танашев белән икесе бергә алар Красноярский краеның Абан районына Стәрлетамак авылына сөрелләләр. Менә бердән бер куанычым шушы Хәдичә апаның биографиясендә. Хәдичә апаның каберенә яңа таш утырттылар һәм яңа чардуган кырдылар 3-нче ел. Миңа бу турыда шушы Абан районында эшләгән Нурия исемле ханым безнең хатын-кызларның янына килгән форумына апа диде. Минем бабам диде, аның каберен гомер буенча карап торган диде. Вәлитхан абый үзе исән вакытта Хәдичә апага чардуган куеп, аңа кабер ташы утыртырга теләгән һәм Зәйнәп апа Хәсәни ярдәме белән шушы эшне эшләгән ул. Һәм шушы еллар буенча тузгандыр инде, һәм шушы авыл кешеләре Хәдичә апага яңадан чардуган куеп, яңа таш утыртканнар. Минем үземнең туганыма утырткан шикелле булды. Ул кешеләргә Алланың рәхмәте яусын. Конгресс исемнән без һәргә рәхмәт хаты җибәрдек. Менә бу яхшылыкны ничек ынтып буласың, әйме? Менә дә шулай бу милләтебезнең бик күркәм бер гадәте. Әйе. Аннан килеп менә Фатиха Аитова музее ачылуга да былтыр бер ел тулды, төптегәл бер ел. Һәм бу музейның инициаторы, аның башында йөрүче дә сез дип беләм. Әйе, рәхмәт. Рәхмәтемне Ингел Нәвәпович Фаттаховка әйтер идем. Барып сөйләдек. Ингел Нәвәпович мен әйтәм, татар хатын-кызлары арасында ике мәктәп кызлар өчен һәм бер гимназия ачкан. Ул гимназия бит әле, менә монда телевидениядән сөйләгән вакытта рус кызлары, рус гимназияләре шикелле итеп, юк, рус кызлары өчен генә ачылган гимназия шикелле булмаган ул гимназия. Алар бит үзенең ире Сөләйман Аитов белән бергә Фатиха апа 3 ел буе Прага, Берлин һәм Вена шәһәрләренә барып, гимназияләрдәге уку тәртипләрен, андагы уку әсбапларын карап шулай итеп йөргәннәр. Шул нигездә, шул тәртиптә ача ул. Әмма менә аның укучыларга, татар кызларына ярдәме безнең улуг галимебез Шиһабетдин ярдәме белән башлана. Казан губернасында 3 елдан 3 елга ачык булып торганын беләбез. 1897 елда Шиһабетдин Нәрзани әйтә Фатиха Айтывага, Алланың туйында да ата булып утырау бу вакытта үзәт исендә килә алмый үлгән була. Менә татар кызлар, татар егетләре күбесе шахталарга китәләр, Бакудагы балык промыслыларына, күмеш шахталарына китәләр. Аннан соң 8 яшьтә кызларны бай кешеләр, бай гаиләләр үзләренә асрау итеп ала алганнар. Ә менә ярлы кызлары, тол хатын балалары кая барсын? Шиһабетдин Мәрзани менә шуңа игътибар итә.
Фатиха булырга ди бир мектеп ачып, технерге үйрәтергә кирәк ди. Һәм Фатиха па сукны бистәсендә үзенең акчасында мектеп ачып, шушы ярлы ач балаларны җыя. 200-дән артык кыз бала, тул хатын балалары, ач балалар менә шушы мектептә укып, технерге үйрәнәләр. Чигу чегергә дисеңме, кызыл башлы сүлгеләр эшләү дисеңме, чыгару дисеңме, тастымалар эшләү дисеңме, һәм чүек аны төрле-төрле баш киемнәр эшләү дисеңме, шуларны бөтенесенә өйрәнәләр һәм аларны сатып, ач тамакларын туйдыралар. Менә бу уллык нәрсә белән бәйләп була. Менә хәзер әйтәбез гади сүз белән, әмма моны бәяләргә икенче төрле сүзләр дә кирәктер. Чыннан да шулай. Аннан килеп, Тәкъмин апа, менә сез инде яшерен батырын түгел, сез турысын әйтеп сөйли торган кеше, бәлки кемнәргәдер шаптап әйтми торгандыр, дөреслекне ярып салу. Бер интервьюгызда миңа аеруча ошаган сезнең бер сүзегез, наданлыкның бер чиге булырга тиештер дип язгансыз. Чыннан да, менә бу сүзләргә нинди мәгънә саласыз? Менә безнең бүген кешеләре, без институтка кердек бит индәйме? Укытучылар безнең каршыда зур тәрбиячеләр генә түгел, зур мәгърифәт ияләре дә шикелле тыела торганнар. Һәм алар каршында басып, белмәгәнебезне күрсәтергә ияла торган. Шуңа күрә без тырышып укыганбыздыр да. Безнең турда алар начар фикер калдырмасыннар дип. Менә хәзер дәреслекләрне карыйм мин. Аннан соң бик күп кенә укытучыларның интернеттан алып диссертация яклаулары һәм шушы диссертациялар нигезендә аларның фән кешеләре булып, фән кешеләре булып аталуларына мин аптырап калам. Чынлап та үзеңнең бүтән тырышлыгыңны куеп язылмаган диссертацияларның кадере бар микән? Шулар нигезендә ясылган дәреслекләр аркасында менә бүгенге проблемалар килеп чыкмады микән? Менә кичкенә балалар өчен язылган бик күп китапларны тараттым мин. Аны миңа Вера Хамидуллина, журналист бар бит инде, алып келип тапшырды, ийип тапшырды. Шундагыларны карадым да китапларын, рәсемләре ярый, элегрәк бит балалар өчен чыккан китапларын рәсемләре дә бик сыйфатсыз, бик ямсыз булып чыга торган. Төрле-төрле кара буяулар күп була торган янда балалар күңеленә яктылык кирәк. Аларны яктылык белән тартмасаң, алар синең караңгы рәсемләреңне карый алырлар микән? Аларда мәхәббәт туыр микән? Шуңа күрә бала күңеленнән чыгып эшләргә кирәк балаларга дигән китапларны да, дәреслекләрне дә. Шуннан да шулай. Тәкъминә ханым өйрәнгән татар мөгаллимәләренең һәр кайсысының язмышы кино төшерерлек дип язган иде. Әлмира апа Әдиятуллина да күренекле публицистыбыз, журналистыбыз. Менә бу мәсьәләдә нәрсәләр әйтер идегез? Шуннан да бу бит инде гыйбрәтле язмышлар да шактый алар арасында. Менә мин үземнең китабымны язган вакытта Хәдишә апа турында әйттем. Иң беренче мәкаләм шул Хәдишә апа турында. Әмма мине безнең бөек галимебез Галимҗан Барудинның бер туган энесе, улык мөхәллимебез Салихҗан хәзрәт Барудинның кызы Әминә турында укыганда мин таң калдым. 1908 елны безнең муллаларыбыз Галимҗан Баруди, Салихҗан Барудин, Абдулла Панаевны һәм аларга ярдәм итеп торган Хәмид Казаковны Волгага сөрәләр 1908 елны. Аларны бөтен татар җәмәгатьчә вокзалга төшеп елап узатып кала, 500-дән артык кеше төшә буларны узатырга. Ә ул вакытта әле Казанда татарлар азрак руслар белән чагыштырганда. Шуннан 1908 ел Әминәсенә 14 яш, 13 яш әле тулган. Әтиемә кыйын булыр. Аңа кем ризык әзерләп ашатыр? Нишек итеп кем аңа ярдәм итер дип, шушы 14 яше белән барган кыз әтисе артыннан сөргенгә китә. Аннан соң алар 1908 елны бөтен мөселман дөньясының үтенече белән Салихҗан да Галиҗан бару диде, алар чит илгә китә алганнар. Һәм шулар артыннан үзенең әтисе белән Әминә дә китә, ул башта аналар мәктәбен тәмамлый Төркиядә, һәм соңыннан Истанбул университетына кереп укый башлый. 1912 елны чикләр ябылгач инде ул анда укый алмый, һәм монда кайтып мәктәп ача. Менә Фатиха апаны әйттек инде. Гимназияның бинасын салдырган, укытучыларын чакырган, ярлы балаларына көн сайын бит әле стакан белән итте берсенең икмәктә бирә торган булганнар. Менә мин хәзерге байлар арасыннан бер генә кешенең дә авыл мәктәбенә ярдәм иткәннәр бар бугай. Ну, хәтеремдә калмаган. Менә шушы мәгарифе безгә ярдәм иткән байларның, бай хатыннарның белмим мин. Белмим. Бәлкем алар турында да язарга кирәктер. Менә быел татар теле белән проблема килеп чыкты, татар телләребез белән. Ни күтәрелмәде аларның барысы да? Ни күтәрелмәде? Без митингка чыксан, безне өлкәннәр дип мыскыл итеп, өлкәннәр генә җир иде. Ә бит милләтнең кадерен аның өлкәнәйгә генә беләсен. Әмма безнең Ходай Тәгалә, Аллаһы Тәгалә
милләтне туғанда оқ бір тамға білен тудырай кән, демек ол бұ балаға милләтнің тамғасы білен бірге милләт үшін, милләт язмышы үшін жауаплылықта үстей тұрғандыр. Біз әлі қайдан білебіз. Бізге кім аңлатқан мұны? Енді біздің мұны шулайты, мен үлкен ешті болғаш қына аңладым мұны шушыны, мен аңладым да есім кетті. Мұны шулай болғаш біздің үлкенлер деп мысықлайтасылар жоқ біздің ерекде олап шыққан, татар тілін яқынап шыққан үлкенлеріне шулай бейді? Мұны да шулай. Құрметлі тамашашылар, студия біздің бүгінгі қунағы тарих фәндері кандидаты, Татарстанның атқазанған мәдениет қызметкері, публицист ғалиме Тәмина Әхмәтқызы Биктемирова. Тәмина ханым, мына ғибратлы татар язмышлары турында сөйлеуі бізді дәвам етсек, Садырыддин хазірет турында да әйтмейше қалдырсақ дұрыс болмастыр. Әйе. Садырыддин хазірет, бұл Петербургте ішілген хазіреті біздің айтасы, рахмет еске түсіргеніңіз үшін, аның әтесі Сәйфеддин рус-түрік соғысы уақытында пленға түсе. Шуннан Екатерина екі бұл түрік офицерлерін, оларын ішмегендіктерін біле бетінді ол. Қалығыз Россияда, мен сізге өзіңіз тілегенше, өзіңіз сұрағанша жер, миқдарда жер берем деген, һәм шушы түрік офицерлары жерні алып шушы Түркиядан келіп шушы біздің Россия жерінде, Кубрисы Пенза өлкәсінде қалғандар. Сәйфеддин ол полк мұлласы болған. Аннан туған бала бик яштан бик жіті, бик міне талантлы болып туған деп айтасым келе енді. 5 жасында бұл чешек білен ауырый. Көрші қатыны кіреді, міне дей, не дей, абауды чешек білен ауырған кішілерінде көзілері соқыр болай, іште, бұның баланың көзі көрейді. Екі аңыз шуының көзі қатты, міне көстеуі бар бетенде ол. Екі сағаттың сұн бала соқыр ая. Мұның әтесі 7 жасына жеткәч, Астраханға өзі берген мұллаға елте оқырға. Оқырға елте оланда 11 жасына қадар, һәм оланда шәкіртлерінің оқығанларын тыңлап тұрып, Құр'әнні көңілден үйреніп қайта Құр'ән хафиз болды. Аннан арсын оланы Қасым шәһәріне елді, һәм шушы егіт 20 яшларына жеткеш достарына айта, мен ғады соқырлығымны айтып зинхар үшін бір кәләш демлегіз әлді. Бұл егітлер ұлы түгірменлік ауылы, Балық бестесінің районынан болып шығалар, һәм алар қайтқа шушы ауылының мәзин қызы Мәудедеге айтылар. Мәудедемінен шундай соқыр хазірет бар Петербургта, бұл енді хазір мұлла болып ішілі, Выборгқа, Гельсингфорс шәһәрлеріне барып, ондағы ғаскәрилер алдында өзінің вазифасын өтеп берем мұлла вазифасын. Һәм шушы қызының соқыр болғанын айткәш әтесі де айта, қызым ойламайсыңмы сондай мәзин болып ішілген кіші әтесі. Әті, көңіл көзі көргәш менға шул жейті әдейді. Бұл қызың батырлығы бетенді бұл әйімі. Әлбетті. Бір білмеген кішілерге иеріп, бір білмеген шәһәрге, һәм бір білмеген жігітке кейуге шығып кейті әуі. Һәм аны қазірет өзінің язмалары, аларын туғанларында бұл язмалар сақланған Мәудеде менға Құдайның бөлегі болды деп язып қалдыра. Ярар, бұларының шол айтып алтын, жеді балалары туа, көбісі шундай талантлылар, алар 5 балалары өле, 11 бола бітін балалары. Мына шушы 6 балалар бүтінісі оқыған кішілер совет заманында оларның оңышларында сөйлесем сөзім ұзаққа кете. Әмі ең сұңғы Фәйзіл Яздан деген ең тіпчік балалары, бұларының талантлы болар, бек қаты. Өзімнің ішімні дәуам еттіруші деп шушы Садыреттен хазірет үмітленіп тұрған уақытта бұл баланы соғыш қалалар. Бірінші империалистик соғыш 14-ші елінің. Мына қайта деп үмітленіп тұрғанда баланың өлген қабары келе. Садыреттен әйті. Мәудеде, бала біздің қабіріне де зиярат қылып қайтырға керектір бетінде де. Кім барсын аңас бізден бұшқа деп айтайынды. Мәудеде айта, Хазірет сен барма деп, Хазірет деп ешетірген бұла. Сен бармасын енді. Көзің көрмей бет бар. Мен Аллаға тапшырып барып қараймын де. Хәм генеральный штабқа кіре. Генеральный штаб бұл ханымға рұқсат язуы бере. Шушы баласының қайларда соғышқан, мына шушы часының, аның қызмет еткен часының қайларда соғышқан жерлерінен шушы қабіріне ізлерге барам деген шырқсат бере. Ол Галиция, тегі Австро-Венгрия жерлері болып шыға. Онда барғаш фронт штабына кіре, һәм фронт штабынан аңға 2 солдат берелер. Шул солдат әбілер ізлеп кетті час бойынша. Бірінші қабіріне ашалар, ондағы ярты өлік гәуделер, шинеллер, қанға батқан сасы ислеріне ол хуштан яза, сыңынан ақылына келгеш, һәр бір нені мүсілман тәртибінде һәр бір солдатының гәудесін шулай салып шыға. Шуннан соң тағын үзіліп кетелер. Олар бит ене шәгірін ашман 6 қабірні, қазір қабір деп айтыны, 6 шықырын аштыра. Туғандар қабірлігі деп айттегенде. 6-шы қабірінде олының аяғындағы менгі білен олының гәудесін үзіліп таба ол. Мінәмін, аннан соң 2 ай бойынша қайтағанға нелер,
литерга кушалар, ясатара кушалар, икене берсе, циниктен берсе агачтыны, хэм шуның белән, фронтта, суғыш барған вақытта, бу ханым, нәрселер күрмәгендер ол, икай бойынша Петербургка қайта, хэм Волков зиратында, мене шушы баланы мәшетке алып кіріп, мүсілманча юып, шулайтып көмелер. Мене бу хатынның батырлығына нешіктан қалмейсін. Юк біздің татар хатынлары шекілі қахарманлыққа ие болған хатын-қызлар юғалар. Аларны ізілеп аташасы да юк. Юк бүтен кішінің бүтен қалығының тарихында. Алар занашыларын барып, Қырымда да, мәғариф ішіне болышқанлар, бүтін Түркістан, қазіргі Орта Азия деп айтамыз, бүтін Түркістанда да мәғариф етіне башылап, мектеплер ашып жүрушілер, шушы қырғыз, қазақ, өзбек балаларына оқып, білім таратып жүрген кішілер де біздің татар қатын-қызлар бит. Нек алар бірісі де дүнияға шықмай, шушы мүсілман кенасында. Ғафу етіңіз енді, қайнарланып та кетем бұған енді, мен тыныш қана сөйлесе алмаймын. Мен бұларды дүнияға шығара керек. Кирек бұған, аннашын дәлкін бізді мұсқайтқан кішілер де үлкіндер деп мұсқайтмай башыларлар бізді. Шынанда жақты яна қызықты фикірлер, әм құлақ салушылар да болыр деп, иншалла шанып қалып. Мен апа, әгер де біз бүгінгі тапшырда, мен Парижда білім алған туташларымызды, ханымларымызды тілге алмасақ, менімше кімшелік болыр еді. Бұл Сарбонна университетінде оқыған біздің Сара Шакулованы айтасыз келесін. Аллаһына рахмет болсын. Сара апа башта ул Петербургта Сарско-Сельский лицей бар ішәлі, шунда оқыған. Мен айтам, Қосым шәһәрінен саф татар қызы шунда барып нешік оқи алды екен бұл дейм. Бүтән оқу йұртларына кіртмейлер әлі. Ол уақытта мектеплер, рус қызлары үшін ашылған мектеплер де, әйдә келігіз келдеп тұрған кішілер жоқ. Ну, рахмет Петербург ғалимдеріне. Алар 1872 жылда неше кетсе айтқандар, тырышқандар, медицина хирургическая академия ашқандар. Анда 10 жылдан соң уже біздің татар қызлары бары оқи башлаған. Разия Қытлыярова, Сүлейманова, аннан арсын Зайнам Ғабдырахмановалар, аннан Сафия Сыртлановалар, алар Женева университетлерінде де оқи башлағандар. Әбіл Сарбонна хәлі бар кірген бейді. Сарбоннада Сара Шакулова шекілі яңадан біздің 5 қызымыз оқыған. Мен әлі неше мәртебе айтам. Аның сіңдісі Лейлі анда бар оқи башлаған. Мені шул жылдар тынышсыз, соғышлар башланғашынан олда қайтырған мәжбір болған. Ғайша апа Богданова, біз аны мүсілман деген журналдан таптық. Ол шунда барып Парижда оқи башлаған. Хәм аннан оқуын тәмәмлі алмаған ал. Сара Шакулова анда бітірген, аның диплом алып шыққан ол Сарбонна университетінен. Хәм мұнда қайтқаш, Россия қайтқаш, аны яңғадан дипломын рус ғалимлері қабыл етмейші. Яңғадан 25 экзамен беріп, шуны яқын еткен ол. Бұларға көрсәткен. Ол анда Парижда былай ғана жүрмеген. Ол шыннап та дипломды ғилім иесі болып қайтқан. Ішке алманы ол уақытта бүйтіп татар қызларына нендей ғана дипломды болсалар да бары өз милләттәшләре арасында ғана ішлерге рұқсат етілген. Ол шуңа көрә рус гимназияларында, рус мәктәпләрендә оқыта алмаған. Петербург, Мәскәу өлкәсендә Зарайскийдә художественный мәктәптә оқығанда, аннан соң монда қайтқан. Аны Фатиха апа өзінің мәктәбенә шақырған. Гимназиясенә. Ойлап қарағыз әл Фатиха апаның гимназиясында Сарбонна университетін бітіріп қайтқан. Қызлар оқыған. Мені нендей кіші болған. Фатиха апа білген кімді жиясын? Шынан да бек ғибратлы қайлар. Мені Тәмин апа, сіз бұлар хақында шындай қызықлы етіп сөйлейсіз. Қайсы архивларда сақланасың біздің қызларымыз турында шушындай мәліметлер? Аллаға шүкір, мені қайсы шәһәрде бар архивлар. Бүтінісінде қызларыны тауып бола. Мен бек қызғаныш, мен бары 9 архивтан ғана жидім. Петербург архивінен, Мәскәуінің үш архивінен, Чабақсарда екі архивтен, Марилардан да қарадым, миналарына, Оренбургтан қарадым, тоғызғына да түгіл екен әлі. Уфа архивларынан үзләдім мен диссертация үшін 9 архивтен. Анан соң бұл қызларын енді мен Оренбург, Уфа нелерінен де, Петербург гимназия нелерінде архивларынан да таптым. Хәм мені қазір айтайлар менға, мені біздің шәһәрінде архивім қарасалы, бізде де бар ол дейлер. Бик рахмет. Аннан арсың білесің бе менің бик өкінішім? Әйтәм мен неге Бакуға барған кішілерге. Бакуда көпме промыслыларда татарлар ішләген деп әйттім бит әлі. Ол татарлар анда алар ішләген ақчаларына арақ ішіп жырлап қына жүрмеген, жырлап жүрмегенлер. Алар жәмғиетлер ұйыштырғандар. Міне шуннан соң революциядан соң аларның татар ішшісі деген бір газеттері қолыма түсті менің. Шул газетіні оқығашынан шақ қатам. Мұннан қуылған Ғазиз Ғұбайдуллин, аның сіңлісі Мәриям Ғұбайдуллиналар татар жәмғиеті ұйыштырғандар, бик көп татар фамилиялары жазылған. Демек, бұл татар жәмғиеті ұйышқан екен, татар театрда ұйышқан екен Бакуда. Шуны бит жазырға мүмкін енді, онда бит татарлар ішілік, конгресте ішілеген уақытында да әйтедірейім. Қарағыз әлі шул архивларын деп, Мәскәу архивларында аларның аз,
ауыл Бакуда бәлкім сақланғандыр. Каспи газетісінде, мені Каспи газетісін алдым, рус тілінде шыққан бұл Каспи газетісі. Анда Петербургта теге медико-хирургий академиясын бітірген Әминапа Батыршина Зәйнел Тагиев, отақлы миллионер Зәйнел Тагиев ақшасына оқып қайтқан ол. Зәйнел Тагиев айткен, мында аның қаласы келген, Қазанға да келесі келген, сен кім ақшасына оқығанын ұнытма деген. Сәлима Паякупова да шулай айткен, Сәлима Паякупова да мұлла қызы, Петербургқаны шу Зәйнел Тагиев жіберген оқырға. Сіз өзіңіздің кім ақшасына оқығаныңызды ұнытмағыз деген. Һәм қоя қызметтерге тиешілігіңізді де біліп, мен сізге айтып кеттім деген еме. Әмин апай Батыршина, міне шул қадар тотаржанына болғаннар алар еме. Әмин апай Батыршина шушы Каспий газетіне жазып тұрған. Биш номері сақланған, биш таны сақланған шушы Каспий газетін. Шунда да бүтін номерінде деген мәлімет бар. Міне шушы Қазан губернасында аштық уақытында ол ярдәм ештірған. Көтеріп шыққан, аны міне шушы Зәйнел Тагиевнің қатыны Сона есімді болған. Ол өзінің ярдәмін көрсетіп тұрған шушы Әмина Батыршинаға. Ол анда госпитал лазарет ашқашынан да не болып ішілеген, ен табиба болып ішілеген, бір уақытта да ұнытмаған, гіл татарлар тұрында, язған хәм ярдәм еттік деген, хәм башқалар да шолай. Ғабдылғалым Фәйісқанов. Шуның ұнығы Сафия Сыртланова, Женева университетінде оқыған. Қайшан танышқан фон менді білен. Міне тарихшылар жазалар бит қазір. Ол аны татаршаға үйреткен бұл немісіні. 1941-45 жылғы ватан соғышлары уақытында фон менді татарша сөйлесіп, біздің татар жырларын, фольклорын әйтібәр, татар жырларын жазып жүрген бит. Бұл 14-ші жылғы соғыш уақытында татарларының аларының Аллаға шүкір ол қадар ғасаплауларға душар етілмегендер ақыры еме. Алардың арасында да шушы татар жырлары, татар нелері білен алар театрлар қойып, яши алғандар. Біздің ауылға қайтқан бір кіші де зарланмайды ре, ол қадар қытышқыш ғасапларға душар етілмеген. Әмін-әмінда тігі Муса Жәлел ұйыштырған, аның күрештешілері ұйыштырған жерлерде келіп жүрген бит фон менде. Шулардан алған ол татарлар. Софья апа, міне қарағыз әлі, нендей татар жанды. Міне мен биыл еміш татар хатыны, бізге татар тілі оқытыра керек ме деп шыққаш. Міне шуынан соң айттым мен, бұл наданлықның бір шеге бола тұрғандар ішінде. Нек татар хатыны шуыны білмей? Нек өзі бізнің тілі бізнің Құдай тарапынан салынған бұрышы бізнің нек білерге тілемей ол хатын? Шынада, бек қызықлы да, әм бек бұрши тұрған тема. Ана келіп тәмін апа, мен сіздің тарихи қызықсынуларығыз да, публицистик ойлануларығыз да шол қадар әтрафлы. Татар зиратының жазмышы тұрында да бұршылып жазған мәқәләгізі оқыған едім. Бұл әйбір менім де көңілімді ауаздашылық таба, шоңа көрі бұл сұрауны бермей қалдыра алмын. Әй, рәхмет. Рәхмет жасы, мен әмін тарих институтында ішілеген вақытта, ол вақытта Фәрид Межевич Сұлтанов, біздің философия фәннәрі, докторы ол ғалим біз әні бей құрмәт етейдік. Ол бізді жиып алып барадыр е. Тарих институтында ішілеген кішілеріні ел сайын зиратқа барып, біз өзі біздің көрнікілі тарихшыларымыздың, көрнікілі ғалимлеріміздің үйреніп, чес тартып, тәртіпке кетіріп қайтатырған қабірлерін. Қазір ондай не бітті. Мен шыннан соң мәшітлерге ердім. Мәшітлерге ердім, біздің татар зиратымыз бек оянышы халде. Нишләп сіздің мәдреселерде, нендей таза тасысау Аллаға шүкір егітлер, оқилар, білім алалар. Нек ел сайын бармейсіз сіз татар зиратына? Нек шушы татар зиратын тәртіпке кетуріде ердем етмейсіз деп? Енді мәрхум Вәлиуллаға да айттым. Тәмін апа, біз зиратлар біле шығылләмей, біз дейді мұменға оқытта, менаға әліге қадар өпкен бар, әзірәк кіне шолай деп шығарды. Аннан соң мүфтеге де кірдім мен, бұл мәселені қойырға керек бейді. Нешіләп біздің татар халқында ғымыр-ғымырден өзі біздің өлгенлері біздің, өлген кішілер біздің қабірлерін қаруға зұр иқтибар берілген. Не қазір ол иқтибар бетті? Кім башларға тиеш? Міне шушы дин кішілер біз, дини ғалимлері біз, біздің шулар башлап жүрселер, оларының сөзлері өтер едем мен. Ел сайын башлар шушы шәкіртлер, зиратлар біз тәртіпке келген болыр е. Кім қадар шанып ятырға төгіл? Барған кіші бар. Туғандар болмаса, бармаса да қала шетте. Әнді мені мәңгілік мәдресесінде енді бұл мотор традицияға әйленді, олар аны башлап жіберділер. Әй, Аллаға шүкір. Тәмін апа, сізге бек зор рахмет, мені бек бұршыған мәселелер бізіні сүйлештік, шерін ешірген өлгенде, шоңа көрі мұна халық қажет керу де лазым әм керекілі олғандырды. Бек зор рахмет жауысын. Азғына кішінде қылағына кірсіне айтқанлары біз. Мен бұл сөздер, бұл сөздер болып қалмаз деген үмітті қалам. Бек зор рахмет сізге. Құрметті тамашашылар, студия біздің бүгінгі қонағы тарих фәндері кандидаты, Татарстан ұлт қазақ мәдениет қызметкері, публицист тарихшы Тәмина Ахметқызы Бектемирова болды. Оның бөлен сау болашабыз, тапшырубыз тәмам. Бірден болайық, бірге болайық. Аминь.